Хабарымызды жалғастырамыз. Алдағы жылы Шарбақты ауданында Нұрлы Ертіс бағдарламасы бойынша әрқайсысы екі пәтерлі 10 үй салынады. Оның екеуі Александровка ауылында бой көтерсе, қалған 8-нің іргетасы аудан орталығында қаланады. Бұл туралы аудан әкімі өңірлік коммуникациялар қызметіндегі есептік брифингте мәлімдеді. Биыл Шарбақты ауданында 4 миллиард 337,5 миллион теңгеге құрылыс жұмыстар жүргізілді. Соның арқасында жалпы аумағы 2047 шаршы метрді құрайтын тұрғын үйлер пайдалануға берілді. Биыл ауданда оңтүстік өңірлерден 35 отбасы көшіп келген. Келер жыл тағы 40-қа жуық түтін қоныс аударады деп жоспарланған. Ал 2020 жылы Шарбақтыда 10 үй салынады. Оның екеуі Александровка ауылында бой көтереді. Егін егетін ауылдарда жұмыс бар, үйлерде олардың жаңағы біз крестьяндардың атынан үйлерде оларға беріледі. Бұл өздері шақырып алады. Нұрлы Ертіспен салатымыз жаңағы 10 үй 20 пәтерді Шарбақты мен Александровка ауылында салуға жоспарланып отыр. Облыстық бюджеттен 168 миллион. Шарбақты ауданына қарасты Есілбай ауылы әлеуметтік ғимараттарға зәру. Әсіресе ауыл тұрғындары мәдениет үйіне мұқтаж екендіктерін көп жылдан бері айтып келген. Енді алдағы жылы бұл мәселе шешімін табады дейді аудан әкімі. Есілбай ауылында көп жылдар бойы мәдениет үйі болған жоқ, өздеріңіз білесіздер. Қазіргі күні қаражаты бөлінді, біз конкурстық жұмыс жүргізіп жатырмыз. 154 миллион теңгеге, оның ішіне бізде Қазпоштаның отыратын орны жоқ, және біздің медсестраның сол кезде фактың отыратын орнына сол жаңағы мәдениет үйіне отырғызып жоспарлап отырмыз. Ауданда орта және шағын кәсіпкерлік субъектілерінің саны 1000-ға жуық. Биыл еңбекпен қамту бойынша 748 адамға көмек көрсетілген. Есенбек Санатұлы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.